саламатсыздар ма достар? Иә, білетін боларсыздар, білмейсіздер ме, Silicon Valley Bank деген банкрот болды. Жалпы ақшта кәдімгідей депрессия болған, қатты ақша болмаған кәдімгідей 30-шы жылдары финансовый депрессия болды. Иә, не үшін болды? Ол заводтар тым көп зат шығарып қойғанның кесірі, тым көп. Апта сайын мында жүздеген банк кризисте болды, банкрот болды. 24-ші қазанда қара четверг, яғни барлығы құлады, акцияның барлығы құлады, адамдардың барлығы өзінің депозиттерін, ақшасын бәрін алып жатыр. Айташы, Қазақстанға да оңай болған жоқ, бізде уже ашаршылық келе жатырды ғой. Әрине, бізде өкінішке орай қолдан жасалғанда бұл жерде кәдімгідей оларға да ашаршылыққа дейін жақын болды бұлар. Халық жұмыссыз қалды, ё-май-ё, кәдімгідей өте қиын жағдай болды. Барлығында депрессия, ақша жоқ, оның барлығы мен айтқан дегендей тым көп шығарып қойды вообще. Алатын не жоқ, ақша жоқ. Үкімет қалай кризистен шығатынын білмей отыр. 13 миллионнан аса адам ақшада жұмыссыз қалды. Фирмалардың көбісі күн сайын банкрот болып отыр. Себебі алатын адам жоқ, ақша жоқ, товар көп, ақша жоқ, үшін тұрып қалды бұл айтқан кризис. Бірінші дүниежүзілік соғыстың ветерандары вообще бұл айтқанда ақша жоқтықтан анда мында жүріп, адамдар кәдімгі амал жоқ далада жүретін, бірдеме может тауып қалармын, бірдеме жүріп қалар деген сияқты ақша табуға, бұл айтқанда тамақ жоқ қой, бұл айтқанда уже ашаршылық прогноз жасап жатыр Африка сияқты. Заводтың 50% тұрып қалды. Рузвельт президент оның шешімін қалай табатынын білмеді. Рузвельт үшін жаңадан заң шығарды, барлығын банктің бәрін түгел жауып қайтадан ашатынын қылдырды. Үкімет толықтай бизнесті қолға алды. Үкімет бизнесті ашып жатқандарға ақшалай көмек берді, оның бәрі заң ретінде. Себебі неше түрлі мошенник, алаяқтарды болдырмау үшін үкімет содан кейін мемлекет артық зат шығармау үшін оған да заң шығарды. Кәдімгі тым көп шығарып қойды ма, болды, кәдімгі солдаттармен келеді де бәрін төгіп тастайды, артық шығаруға болмайды, үшін соның бәрін қадағалады былай айтқанда Америка құрама штаттарының үкіметі. Себебі оның бәрі кәдімгі реально ол жұмыс жасайтын, түсініп отырсыз ба? Сүт төгіп жатыр, қызық. Сол кезде қалай ойлайсыздар, мына дұрыс па? Сол бастап штат бүкіл общественную работу жұмыс көп жүргізді, неше түрлі стадион, неше түрлі стройка, үлкен этажды, оның бәрі үкімет өз қолына алып жатыр, түсініп отырсыз ба? Что 13 миллион халық жұмыссыз жүр ғой, соны қолға алу үшін үкімет сосын өз қалтасынан ақша шығарып жүрді, кедейлерге тегін тамақ беретін, тіпті мафия Аль Капоне білетін боларсыздар, өзі кедейлерге өзінің рестораны болып тегін тамақ ішетіндей. Мына банктің банкрот болуы көп әлемге жаман тиді. АқШ құрама штаты қорықты, бұнымен цепочкамен басқа банктер кетіп қалмай ма, депрессиядан қорықты, бағана айттым ғой 29 жылы болған оқиғада. Бұл банкте Қытай, Индия және Европаның көптеген банктерінің ақшасын сақтаған, 465 миллиард доллар сақтаған. Европа, ақш, Индия компаниялары. 2008-де кризис болды, оны мен білемін, кризис болған. Бірақ құдайға шүкір ондай болған жоқ, бағанағыдай 29 жылдағыдай. Достар, біліп жүрегіңе жазыласыздар ма, мына видеоның астында подписаться деген бар, соны басып қойсаңыздар, соны лайк деген бар. Күшті болып шет достар, мен қатты бақытты болып кетемін, сіздер менің еңбегімді қолдайсыздар.